Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, арнамызға қош келдіңіз. Қазақстанда алдағы 5 күнде градус. Видеоролик тұрсында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бар ғана лайк және подписаться етулерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Қазақстанда алдағы 3 күнде 5 градусқа дейін аяз болады. Қазгидромет РМК 9-11 сәуірге арналған ауа райы болжамын жариялады. Қазnews.kz порталы айтады. Синоптиктердің мәліметінше алдағы күндері Қазақстанның басым бөлігінде ауа райы құбылмалы болып, жаңбыр жауады. 9 сәуір республиканың солтүстік-батысына жел екпіні, 10 сәуір батысының солтүстігіне оңтүстік-шығысқа қарай бұршақ пенен екпінді жел қатты түрде болады. Түнгі уақыт солтүстік-батыс пен солтүстікте жауын-шашын болжанады, ал 11 сәуірде қараған күні түнде еліміздің шығысында қар жаяу бұрқасын көктайғақ күтіледі. Республика бойынша желдің күшеюі болжанады, түнде және таңертең сағаттары тұман болады. Солтүстік-батыс, орталық, шығыс өңірлерде ауа температурасы төмендейді. Түнде -0, -8 градусқа дейін, жылыдан 0 градус 5 градусқа дейін аяз болады. Күндіз 10-23 градустан 7-15 градусқа дейін. Елдің алдағы аумақтарда ауа температурасы көктемге тән жайлы деңгейде сақталады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.